Балам-ау, не істеп жүрсің? Таңғы ас дайындап жүрмін, апа. Асты әйел дайындау керек қой. Апа, бізде кім бірінші оянады, сол таңғы ас дайындап береді. Ылғи мен бірінші оянып оламын, апа. Әйеліңді ұйқысынан тұрғызбағаның дұрыс. Иә. Енді мүмкін өзің бала туып аларсың. Апа, қойыңызшы, онда тұрған не бар? Кеше Аида тезін жоғалғанын қатты уайымдап, ауырып қалды. Соның бір жағдайын жасап қояйын дегенім ғой, апа. Әне? Міне? Only you can Ойбу, мына бала басына орамал тағуға қазақ қапты ғой. Мінеки апа, айтқандарыңызды әкелдім. Ауданда бәрі бар деп қоямыз. Мына ананасыңызды іздемеген жерім жоқ. Мейрамдарда ғана сатылатын шайды ма? Бәрі келді балама. Мен аналар ыстық сүт ішінші деп таң атпай сиыр сау жүрсем, табиғи шырын ішеміз дейді. Ана шетелдіктерді айтам. Табиғи шырын жақсы ғой. Бірақ бізге қайдам. Мына ананастың біреуі 900 теңге тұрады екен. Оданша өзіміздің нанымызды матырып қойып, айран сүтіміз аман болсын. Балалар тұрмаған ба? Ұйықтасын, жолдан әбден шаршаған ғой. Ұйықтағанден түс болды ғой. Мейлі, мен онда ауданға тағы жуылдатып бір рейс жасап келейін. Мұқашан, бергеш. Тағы бірдеме керек па? Келіп отыршы. Күйеу балалардың ішіндегі естісі өзіңсің. Енді ақырын өспесін. Айтыңыз. Саған айтпағанда кімге айтам? Ана қыстаубай қысы жазы малдың соңында еш нәрсеге ебі жоқ. Жамандағаным емес қой. Ал сайлауды енді өзің білесің. Жоқ, айта берсеңізші апа. Ана қыздарға айтайын десем, бірден от алып шығады ғой. Ал ұлтудың жайын өзің білесің. Бірден астан кестен қылады. Жоқ, енді жұмбақтамай айтсаңыз енді. Ана арман бір түрлі болып кеткен сияқты. Астапыралла, не болды? Денсаулығына бірдеңке болды? Жоқ, денсаулығы жақсы, Құдайға шүкір. Енді анау балалардың кенжесі болғаннан кейін тым еркелетіп жібердік па? Жоқ әлде анау шетелдің әдеттері сондай ма? Әйел жанды болып бара жатқан сияқты. Апа, бағанан бері айтайын деп отырғаныңыз осы ма? Қазір екінің бірі сондай ғой.
Қалжыңдаймын енді. Әй, енді ер азаматсыңдар ғой. Бұлай Арманжан менен сөйлесіп, ақылыңды айтып, сөйтіп көрсең қалай болады? Енді ол жақтың әдет ғұрпы бір басқа, біздікі бір басқа. Мынау ше. Мына жерде көрдің бе? Сенің бетіңе торт жағып қойып. Сіздікі не? Иә, менде де бар. Мамаңдікін қара. Дейзиді қараңыздар. Көйлек әдемі, Иә. Қайда жүр екен қазір? Егер табылмаса не істейміз? Сайлау жезем, арыз жаздық. Іздейміз деді. Тек үміт үзбейік, табылады. Сайлауға Америкадағы полицейлерге ұқсамайды екен, иә? Неге балам? Білмейм, біртүрлі сенім тудырмайтын сияқты. Дейзи табылады. Тек үміттенейік. Және де жақсы ойлайық. Міндетті түрде табылады. Бұл жыламаңыз. Күнжой! Бағиланың иті ғой. Сумаңдап жүрінбейтін жері жоқ. Марқұм Арманжанның әкесі жаратқаннан жалбарынып сұрап алған жалғыз ұл. Маңдайынан шертпе, ұрыспа, ұрма деуші еді. Жарықтық атам алтын адам еді ғой. Анау тойларға, құдай тамаққа, қайнаталарын көліктеріне отырғызып алып, ары бері тасып жүрген құрдастарымды көргенде көңілім бөлек мен. Мына балалар тәрбиесінен түсінгенім, ұл баланы қатты еркелетіп өсірсе нәзік болады екен. Ал қыз баланы қатты еркелетіп өсірсе, мына тура сенің әйелің сияқты бет қарайтпайтын атайман болып өседі екен. Мен келіншегім ақылы бар ғой. Оларды ақылды ерке дейді. Апа, қалайсыздар? Ана келін әлі тұрмаған ба? Сізге жұмыс жасатып қойған ес? Ертерек тұрып, тірлігін жасамай ма? Не болды? Күйеу балаңыз екеуіңіз көздеріңізді бақырайтып. Мені өсектеп отырғандай. Сені өсектеп қайтеміз. Осы сенің сөзің ай, түйеден түскендей. Білмеймін ғой. Ұрлық жасағандай бір түрлі болып отырсыздар. Сен не алып отырсың? Рейске бармайсың ба? Отырасың сосын. Клиенттерін басқа таксистке кетіп қалды деп. Барайын деп отырмын. Таксистерде де ұят жоқ қазір. Ана Бағиланың қараусыған ит сияқты клиенттерді қағып алады да тайып отырады. Мұқашанды мен жібермей отырған. Ана Арманжанның әкесі аманат етіп кеткен қызыл көлігін бүгін табыстайын дебем. Соның майымен суын ауыстырып берсін дедім Мұқашанға. О, сармайдай сақтаған сарайдағы қызыл көлік шығады деңізші. Шықпағанда, ұлым азамат болғанда табыста, оғынға дейін ешкімге тегізбе деген. Сол аманатын бүгін орындайын деп отырмын. Мә, ол көліктің де сақталып тұрғаны 20 жыл болды. Күннің көзіне шығып, рахаттанатын болды. Тезірек шығарайық онда. Арман, көлігіңді қабыл ал.
Мына жарықты құлпы менімен жасты. Әже, бұл қандай көлік? Range Rover ма, әлде Cadillac па? Қазір өзің көресің қызым. Бұл советский Range Rover. Бісміллә. Әнеки. Енді неше уақыт болды шаң басып кеуіп кетті. Апа айтам ғой сізге, гараждың кілтін беріп қойыңыз маған деп. Анда-санда кішкене тазалап, майлап тұратын едім. Мен қайдан білейін, ондай барын. Апам аманатқа беріп қой. Ал інім, көлігің құтты болсын. Иә, әдемі екен. Арманың құтты болсын. Қызыл түсті жақсы көретін едің ғой. Айтпақшы апа, бүгін ұл болсын мен ұлдан алар келеді. Ең болмаса, келінің қолынан шай ішетін шығармыз. Апа, енді мына көлікпен не істейміз? Жезде? Мұқаш, Не істегенде? Былай істейік. Апа, сіздер кішкене арырақ тұрыңыздар, жігіттер. Мына кең жерге кішкене шығарайық. Қана. Қана ке. Қана. ой, не болып қалды? Мұқаш анау? Мынау не? Не болып қалды? Не болғанда апа айттым ғой, мен сізге асты қурап кеткен бұрын. Енді өзің жөндеп бер. Мына аталарыңнан қалған мұра ғой. Сіздер бара беріңіздерші, жөндейміз. Бажаларыма хабарласып қазір ұран тастаймын. Туй. Алло. Қалайсыңдар башка? Ау. Кеше ма? Жо, сендерден кейін мен де қайттым, бір 20 минуттай отырдым да. 2 күн ойнадым да. Отырам ben балаларыммен. Жо, оны қойшы, не істеп жатсың қазір? Таста о жұмыста. Мына енеміздің үйіне кеш. Қайдағы қой қырыққан? Басқа жұмыс тауып беремін. Тез, жетші тез. Кеше ғой абыр-сабыр болып кетті. Бүгін енді рахаттанып отырып, 4 көзіміз түгел, ылғи қыздар болып шай ішеге. Иә. Қане, алыңдар. Айданың әкелген сыйлығы бар. Қазір соны береді. О, Аида, сыйлық деген күшті ғой, а? Ал мен білем қандай сыйлық екенін. Алдында беріп жерген көйлегіңді әлі күнге дейін киіп жүрмін ғой. Науски. Ондай көйлек ешкімде жоқ. Иә, өзіміздің тіккен бренд қой. Ақ көйлегім бар дейсің, оны неге кимейсің дегендей. Сыйлықты айта бергеннен алып тынған жақсы. Көрмейміз бе? Қазір мен алып келейін. Сенікі немене осы? Неге неше түрлі қылық шығарасың, Не істедім, апа? Кешеден бері жұқалап тесіп отырсың. Не, мен сезбейді дейсің ба? Ой, қойыңызшы, апа. Мен нем бар оларда? Ешкімге еш нәрсе деп жатқан жоқ. Ұлту қойш, алыстан ініміз келіп отыр. Қуаныш қой. Жоқ, мен бірдеңе деп жатырмын ба, айтшы. Бірдеңе дедім ба артық? Апам ғой маған қайта-қайта тисе беретін. Мұхиттың ар жағынан әрең алдырғанда, ұсақ түйек сөзді қайтесіңдер. Сөз қадірін білетін жасқа жеттіңдер ғой. Апа, ұлту артық ештеңе айтқан жоқ қой. Апамды түсінуге болады. Алыстан ұлы келіп қобалжып жүргені ғой. Апа, балаларыңыз ауылда қалып, қасыңызда болуға жазсын. Рахмет жаным.
Отырайық енді. Келінмен тығылма ойнап. Ай болды. Жаңа аккумуляторын салдық. Ремен тарттық. Майын ауыстырдық. Мына тежегіштің сұйықтығын құйдық. Тоғы қосылды. Болды. Сондай болды. Мына дөңгелек жаңа. Енемізді екі аяғын аспаннан келтіре жаздық. Номерін жалтыратып сүртіп тақып қойдым. Енді оталатын шығар. Онда оталады. Ой, енді сіз боп, біз боп кіріссек бітпейтін шаруа жоқ қой. Мына бір сағатты бір сағат ауыстырды ғой башқа. Ой, ұйықтап жатыр ғой мынау. Сабазым-ай, жер талғамайды ғой. Өткен жолы құдық қазып жатып, шұңқырдың ішінде ұйықтап қалыпты. Баша. Ауруға сәлемдет қамайды деген сол. Не болды сонша басым тұр болдың ғой. Сәлем блок тартып қойын, бәрі дайын. Қой, онда көрейік. Ауылда бар ғой, осы ескі нөмірмен жүре берсін. Бірдеңе болса өзім жауап берем. Сен жауап берсең, әуел ауданда жауап бер. Жоқ, ауданға әлі келмейді. Ол ауылда не керегі бар? Қане Бажа? Қалай? Жақсы, керемет. Ал енді болсақ, мынау кеңдеу жерге шығарып бір жалтыратып жуып алмаймыз да. Кіші Бажа жуатын шығар енді. Неге мен жуым керек? Көлік кімдердікі, солар жусын. Мінекей, бірінші менің журналымды көріп алыңыздар. Қандай керек? Міне. Апа көріңіз. Тамаша журнал. Айда, мынау сен бе? Иә, жақында болатын сән көрсетілме дайындалып жатыр едім. Соған сұхбат бергенім ғой. Шіркін не, жарайсың. Бәрін бояу ғой, әдемі қылып тұр. Апа, мынау сізге. Ой, рахмет. Мінекей. Ана киіп көріңізші. Иә, ана, Айда бағана сендерден бұрын берейін деген. Мен жоқ қыздармен бірге сәнденейін деп алмадым. Ал қараңдаршы. Жарасып тұр апа, керемет. Шеттел болдың ғой, апа, шеттел. Құтты болсын, апа. Рахмет. Ұл болсын, әпке. Мынау сізге. Ал көрейік, аш дейсіз. Қандай ашық өзің, Я, менің өлшемім. Күшті екен, керемет екен. Тісі өзім атасы қандай. Ал мына ұлдан әпке сізге сыйлық. Ой, Айда, рахмет жаным сол. Қазір көрейік, Қызыл түс, менің ең сүйікті түсім ғой мынау. Қалай екен? Әдемі. Әдемі ма? Жарасып тұр ма? Тамаша қолын. Жақсы. Рахмет, Айда. Ұлту әпкем, мынау сізге сыйлық. Мінекей. Рахмет. Айданың арқасында импортный көйлек киіп жарқырап қалатын болдыңдар. Ой, Айда, рахмет жаным. Оқасы жоқ. Түстері қандай керемет, Ашық сондай, Иә. Сары түс деген жақсы ғой. Жүрейік енді әңгелек құсап, сарғайып. Эска. Мен сізге былтырғы өлшеммен әкеліп қойыппын. Көзді шағылыстырады ғой мынау. Жап-жаңа. Жаңа сатып әкелген сияқты. Апа, Шал есіне түсіп жатыр. О кезде апам да жас. Қызыл Жигули де жас.
Бірақ уақыт шіркін бір орында тұрмайды, Бажеке. Қалай апа? Зауыттан шыққандай жарқырап тұрма? Рахмет айналайындар. Егер әкесі тірі болса, ұлын атқа мінгізгендей қуанар еді ғой. Қойыңызшы апа. Өзіңіз көңілшек болып кеттісіз ғой. Апам-ай. Жылағаннан қызыл көйлектің қожайын қайтып келмейді ғой. Болды енді, ұят болады. Апа, жезделеріме рахмет. Осы кісілердің арқасы ғой. Оқасы жоқ. Дайын көлікті жуғаның несі қиын. Жездейлерің мықты болса, ақша жинап жаңа көлік алып бермей ма? Арман, отыр көлігіне. Аяғын түсіртіп көр. Ей, түс бала. Кел, мұнда. Кілтті қос. Тағы да. Ой, Бажеке, не істеп тастаңыз мынаған? Аккумулятор алмай тұр ғой. Итеріп жүрейікші. Келді. Итеріп жіберейік. 2, 3. Қас! Ей! Көп жүрмеген көлік қой. Көп замандар, осы айналада болыңдар. Замаған нес барсын, көрсін, танысып қайтсын. Бай-бай! Алан, бай-бай! Бай-бай, қоштасып жатқаны ғой. Бай-бай! Апамның асықпай, айналып шығыңдар дегені. Ел жұрт баласының келгенін көрсін деп жатыр ғой. Қайтсын енді. Ұлымды көріңдер деген сөзі ғой апамдікі. Қайтсын енді. Олдың орны бөлек қой. Бөлек. Жалпы бар ғой, ұл көп болса да қадір болмайды екен. Мысалы, біздің үйде 8 ұл, 1 қызбыз. Ұл деп сені ешкім дәріптеп жатқан жоқ. Қайда Арман сияқты жалғыз Ай, болған болды. Түсіндік қой. Соны 1000 рет айта бересің бос. Көлеңкеге барайық та. Шелекті. Жоқ, мен ұл көп болса онша қадірі болмайды. Я, Бажеке, я. Арман сияқты жалғыз болса қадірі болады дегенді айтып жатырмын. Менің қыздарым деген алтындай ғой, қыз. Не айтып кеттің? Мына Оразбектің көлігі ғой. Я, дәл өзі. Науаттың шетел асқан баласы келген екен ғой. Дұрыс болған екен. Кім алмас айтпадыңыз ғой? Оны танымаймын, жаңадан келген шығар. Арман?
Міне былай түз ұстайын да, ха? Ай, Ойбу! Ай! не болды? Қолымды кесіп алдым. Қане? Ой, жазылып кетеді. Апа, Кесіп алдым. Бір кішкентай сырып кетіпті ғой. өзім спирт жағып, бинт орап берем жүрші. Алып тұр. Ай, жаным, мен қазір бинт ақ келем. Ой, пырмай, мына орағаның тойға сән дегеннен кем болмады ғой. Бір саусақтың өзін осыншама орайсың, сонда адамдарды қай уақытта емдеп үлгересің, а? Әже, негізінде әкем адамдарды емдемейді. Ол кісі... Алын, анау, сен үйден қайшын алып келе қойшы маған, тез. Жарайды, әке. Бол. So, we toured the whole village in a red Jiguli. What? Жигули? Yes, Jiguli. It's type of car. Retro. Today another story happened involving a color. My mom gave Utatache yellow dress, but it turns out she didn't like the color. Сап сарғып беріп тұр. Алмайын дегем. Апамнан ұялдым. Енді сыйлық берсе де жақпай ма саған сонда? Енді берсе жөнмен бермей ме? Эска беріп тұр, эска. Одан да ұлту әпке толып кетіпсіз деп бетіме айта салмай ма? Енді бұрынғыда екен деп қойған шығар. Енді ұлту, сен де былай кішкене енді білмеймін ғой енді. Апа, осы топ бәле болды. Үй көрмейді тентірек. Қайда жүрсің, кеш болды ма? Қолың жуда шайыңды іш.